тапатал түсте қаланың қақ ортасында әйел адамның басын кесіп, оны пакетке салып, халық қаумалаған базардағы дүкендердің біріне тастап кеткен еді. Оксананың денесін кеше таңертең дәл осы жерден тапқан. Екі адам ерегісіп қалады да, сөйтіп ашудың үстінде жасалған бас кесуді мен болған. Оны таптаза қып жуған деді. Нашақорлықтан болады. Қазіргі таңда синтетикалық наркотик дейді, скорс дейді, мефедрон деген қаптап кетті. Бұл кісі шынымен де бірнеше рет сотты болған ба? Болған. 129-ші баппен. Барыға болған ба? Пышақталған деді. Пышақталған? Жыныстық мүшесіне дейін пышақталған. Айтып отырмын ғой. Ол қыздың орнында мүмкін мен болатын едім. Ол деді ме? Сол ғой. Сол сөзді айтты да қашып кетті. Неадекватная какая-то девушка мне показалась. Ертең шешімі бар. Алматы арнасында.